Бастау бизнес бойынша білім алған ауыл тұрғындары еңбек бағдарламасы аясында жеңілдік пен несие алуға үміткер болады. Ол үшін Атамекен ұлттық кәсіпкерлер палатасының бір айлық курсынан өтіп сертификат алуы қажет. Сол арқылы азаматтар ауыл шаруашылығын қаржылай қолдау қорының филиалдарына жүгініп, 6%-мен қарызды рәсімдеуіне болады. Ал егер өтініш беруші көп балалы немесе аз қамтылған отбасынан болса, онда жылдық сыйақы мөлшерлемесі 4% құрайды. Мысалы, мал өсіру үшін 6,5 жылға 12 миллион теңгеге дейін алуға болады. Бұл ретте 9 ай бойы пайыздар есептелмейді. Ал негізгі борыш бойынша жеңілдік кезеңі 26 айға дейін. Егер қарыз өсімдік шаруашылығын дамытуға рәсімделетін болса, онда ең жоғарғы сома 6 миллион теңге. Мерзімі 3 жыл, жеңілдік кезеңі 12 ай. Кәсіпкерлікті дамыту бағдарламасы бойынша несие сомасы 10 миллион теңгеге дейін. Бұл жерде жаңағы несиенің мерзімі 6 ай, жеңілдік мерзімі негізгі борыш бойынша 12 айға дейін, пайызы бойынша 6 айға дейін қарастырыламыз. Ал ауыл шаруашылығы өнімдерін қайта өңдеу, оны сақтау жобалары бойынша айтатын болсақ, бұл жерде несиенің сомасы 15 миллион теңгеге дейін, несиенің мерзімі 6,5 жыл, жеңілдік мерзімі негізгі борыш бойынша 24 айға дейін, пайызы бойынша 12 айға дейін қарастырыламыз. Айта кету керек, ауыл тұрғындары жеңілдетілген несиелердің басым бөлігін ауыл шаруашылығы саласында бизнес бастау үшін рәсімдейді. Мысалы, 2019 жылғы көрсеткіштер бойынша ауыл шаруашылығына жататын кәсіп түрлерімен айналысатын кәсіпкерлер қаражаттың 65%-ын, ал ауыл шаруашылығына жатпайтын кәсіп түрлерімен айналысатын кәсіпкерлер 35%-ын игерген.